Талантты сазгер, әнші әрі жыршы Үктай Ерниязовтың ән жинағы тыңдарманға жол тартты. Үкілі әндер жинағы «Әнім Нұрдан» деп аталады. Әндерін танымал эстрада жұлдыздары орындап жүрген сазгер Үктай Ерниязов 1987 жылы Арал ауданындағы жаңа құрылыс ауылында дүниеге келген. Қазанғап атындағы музыкалық колледжін және Астана қаласындағы Қазақ ұлттық өнер университетін тәмамдаған. Өнерге қызығушылығы шынашақтайынан басталған шығармашылық иесі үшін бұл кеш алқалаған әлеумет алдындағы есепті кеші іспетті. Ал нәзік сырға қоңыр мұңға толы үнтаспаға 35 әннің жинақталуы 35 жасыма халыққа тартуым дейді сазгер. Енді бұл мақтаныш үшін емес, баяғы ұстаздарым айтатын еді, осы формада жүргеніңде, бабыңда жүргеніңде, осы дискіге жұмыс жаса, жинаққа жұмыс жаса деп. Өйткені үлкейгесін ол қайтып келмейді. Қанша дайындалғанмен формаға қайтып келу қиын болады, сол үшін естелік болып қалу үшін сондықтан жинаққа жұмыс жаса дейтін. Сол енді көптен бергі арманның бір орындалып жатқан десе де болады. Алдағы уақытта сол жоспарлап отқан жұмыстарымыз осы ән жинақтың тағы екінші, үшіншісін шығарсақ. Шалқар шабыт иесі бүгінге дейін 300-ден астам ән жазыпты. Оның 80-ге жуығын есімі елге белгілі эстрада жұлдыздары орындап жүр. Жанымнан менің жырақтамашы, ұнап қаласың. Қолыңды созшы жүрегім. Тағдырға неге сұрақтарасың, жылап қаласың, жылап қаласың білемін. Үктай бабамыздың ән жинағын сүйіп тыңдаймыз жақсы. Қай әні болса да жүрекке, жүректің түкпірінен орын табатындай тыңдауға өте жайлы сезімді оятатын өлеңдер қай әні болса да. Үктай бабамызға өнерде тек табыс, жеміс, тек қана жетістіктерден, биік шыңдардан көріне берін тілейміз. Ел аузында жүрген талай хит әндердің авторы мұнымен тоқтап қалмайды. Тыңдарманын әуезді әндерімен әлі талай тамсандырмақ. Шыңғыс Нұрбай, Шыңғыс Жұмаханов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.